Сіздермен Мадар Ютуб. Мен бүгін өзім аккаунтыма обзор түсіремін. Мына менде осы эмоциялар, донат аккаунтым. Құрылыс эмоциялар. Сосын одан кейін міне мына заттар бар. Мынау, мынау, и мынау, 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 мынау бар. Тағы үстінен түсіріп алғам. Донат салмай мынау. Золотой джекпоттар. Нені де түсіріп алдым? Колесо фортуны, басқаны. Мыналар. Өздеріңіз көріп өтесіздер. Міне, мына жақта. Осындайлар, міне, осы екеуі ғана. Содан кейін жекелердің осылар, міне, мыналар, мыналар, мыналар. Қазір өзім жетім кигізіп қояйын. Қайталап болмайды екен әйтпесе. Міне, бүйтіп кигізе салайын. Мына жақта не еді? Міне, жейделерден маған ұнайтын осы жерден қайда еді? Міне, осыны киіп ала салайық. Сосын міне, осы сымдар, мынау бар. Шлепканы кие салайын. Міне, мынау жоқ, осылар. Енді коллекциямды көрсетейін. Коллекция, міне, осы эмоция, мына деген заттар, осылар, осылар бар менде. Рюкзактардың, лутбокстардан аз, доска енді көп, парашют көп, фон көп. Міне, парашют ең соңына дейін көрсетейін. Аватар, міне, памятник үш. Сізге айтпақшы, сіздерге айтпақшы, питомец көрсетейін. Мына сокол, выдра и о не еді? Короче, атын ұмытып қалғанмын. Котенок, содан кейін панда бар. Ол оружие онша емес. Енді осы МК, АК, Скар, СКС, ФАМАС, X8, АН 94, АУЧ, содан кейін ЮМП Зверлов, осыны түсіріп алғам. Не, киберохотник за награду МП5-тікі. Екі скин М40-қа, Петухқа бір скин, ұзын дробашқа бір скин, Спасқа бір скин, Маг 7-ға бір скин, одан кейін АВМ-ға бір скин, Карек бір скин, пистолеттен осы Дигл мен G18 ғана, содан кейін осылар, стенкаға бір скин, стенкаға граната жеті скин, стенкаға бір скин, екі скин, біреу уақытшаға, қалғандары жоқ. Сау болыңыздар, достар. Арнаға жазылып, лайк басып кетіңіздер.